Ертең Мәскеуде танымал бапкер әлі тәлімгер. Абдулманап Нурмагомедовты еске алу мақсатында екі жауынгерлік лига Fight Nights Global мен Gorilla Fighting Championship бірігіп турнир өткізеді. Бұл турнир аясында бірнеше чемпиондық жекпе-жектер ұйымдастырылмақ. Кештің басты жекпе-жегінде қазақстандық Дәурен Ермеков пен ресейлік Владимир Минеев октагонның ішінде Fight Nights Global-дың орта салмақтағы чемпиондық белбеуін сарапқа салады. Дәурен дәл қазір жеңісті жолды тапқан жауынгер, ол бұған дейін өте маңызды жекпе-жекте Артур Гусейнов тұтып, GFC ұйымының чемпионы атанған болатын. Ал Владимир Минеев болса, Магомед Исмаиловпен болған жарқын сыннан кейін біраз үзіліс алып, өткен күз айында екі жеңіспен қайта оралған. Бұл жауынгерлердің жекпе-жектері жылдың үздік айқасы деген атаққа үміткер. Дәурен үшін бұл әрине өз мансабындағы ең маңызды сын болғалы тұр. Бұған дейін ол Минеев деңгейіндегі спортшылармен бақ сынасып көрмеген емес. Алдағы сында оның асығы алшысынан түсіп жеңіске жетіп жатқан жағдайда мансабының келесі сатысына көтеріледі. Ол ТМД бойынша орта салмақтың патшасы деген бейресми атаққа ие болып, UFC-ге өту мүмкіндігін жоғарылатады. Демек Ермековке алдағы сында өмірі көрсетпеген потенциалын шығару қажет болады. Минеевті жұрт Ресейдегі ең мықты орта салмақтағы жауынгер деп атап жүр. Демек оны жеңуде оңайға соқпайды. Десе де бұл ММА, мұнда бәрі болуы ғажап емес. Бір ғана оңтайлы соққа бәсекенің шешімін тауып берері анық. Дәл қазір Дәуренге барша қазақ жұрты үміт артып отыр. Енді сол арқадағы ауыр жүкті абыроймен көтеретін сәт туындады. Бұдан кейін оның еншісінде мұндай сын бола ма жоқ па, ол жағы белгісіз. Сондықтан берілген мүмкіндікті тістеп болса да алу керек. Чемпиондық белбеу үшін тағы бір үміткер ол Мұрат Қасымбай. Ол жеңіл салмақта қазіргі чемпион Мухаммед Эменовпен жұдырықтаса да, бұл да Мұратбек үшін аспаннан түскен сый секілді болып тұр. Өйткені басында ол белбеуге үміткерлер тізімінде болмаған еді. Бауырымыз Ахмет Балкизовтың жарақатынан соң таңдалды. Демек алақанды ысқылап іске кірісер сәт осы. Жекпе-жек 5 раундтан тұрады. Бұрын соңды Қасымбай мұндай сынға қатысып көрмеген. Жерлесіміз 100%-дық финишер болып саналады. Ол өзі жеңіске жеткен 10 жекпе-жектің 7-уін сабмишнмен, ал 3-уін техникалық нокауттармен аяқтап отырды. Fight Nights Global-да елордалық жігіт 3 сын өткізді. 2-уінде өз жерлестері Нұржан Жолдыбай мен Ренат Ондардотса бір рет ресейлік Бибер Туменовке жол беріп қойды. Енді сол олқылықтың орнын толтыратын сәт келді. Түріне қарасаң Мұратбек жауынгерге мүлде ұқсамайды. Көзілдірік таққан мына түріне қарап, оны көшеде кездестірсең спортшы деп те ойламайсың. Бірақ октагонның ішіне кірген сәтте ол құлпырып сала береді. Мен Қасымбайдың Fight Nights Global чемпионы атанатынына сенемін. Өйткені оның шеберлігі бұл лиганы ұтып алуға толығымен жетеді. Біз үшін қызығушылық тудыратын тағы бір жекпе-жек Гойти Дазаев пен Максим Буторин бәсекесі. Гойти Дазаев өзінің соңғы кездесуінде ойда жоқта тұлып қалған болатын. Мұны біз кездейсоқтық деп қарадық, өйткен ақтөбеліктің де бабы келісіп тұрған спортша. Енді сол бір жеңіліс аздаған қателік болғанын ол дәлелдеуі керек. Максим Буторин чемпиондық үшін бәсекелескен спортша, ол Дмитрий Бикреевпен ұтылғаннан соң Магомед Исаевті сенім тұтты. Гойти сібірлік спортшысын үлкен сынақ, өйткені Буторин де өз елінде топ деңгейдегі жауынгер санайды. Сондай ақ бұл кеште Сәбит Жүсіп те өнер көрсетеді. Бұл жас спортшымызды қатты мақтап жібердік пе? Соңғы жекпе-жегінде Тарцизио Гомес есімді бразилиялық файтерге ұтылып масқарамызды шығарған болатын. Жастығынан болар Сәбит кішігірім даңқты көтере алмай кеткендігін жанкүйерлер жарыса айтып жүрді. Содан бері біраз уақыт өтті. Сәбит қазір еліміздің мықты командасында белді мамандармен жұмыс жасауда. Оның жұлдыз ауруынан айыққанына сенім мол. Демек Сәбит бұл жола Рилдеке Лима Диас есімді тағы бір бразилиялықта сенімді тұтады деп болжаймыз. Ал Азамат Марқабаев есімді тағы бір ақтөбелік жауынгер Никита Балтабаевпен төбелеседі. Марқабаев дәл қазір 3 жекпе-жектен тұратын жеңісті сериямен келе жатыр. Оның қарсыласы Никита Балтабаев та қазақстандық, бірақ оны бұл турнирде Ресей туымен көрсетіп отыр. Мүмкін ауысып кеткен шығар. Балтабаев жеңісімен жеңілісі қатар келе жатқан спортшылардың бірі. Сондай ақ бұл кеште Дархан Бекенов өнер көрсетеді. Бұл жігіттің есімі аса танымал емес, өйткені ол небәрі екінші рет октагонға кіреді. Қарсыласы украиналық жеңіліс білмеген спортшы Виталий Кисейлов болмақ. Ал сөз соңында біз Сұлтан Жолдошбек туралы айтамыз. Бұл қырғыз бауырымыз біздің елдің атынан бірінші рет өнер көрсетеді. Қарсыласы Грант Акапян болмақ. Міне осы бауырларымыз Мәскеу төрінде ел намысын қорғайды. Біз жігіттерге сәттілік тілейміз. Ассаламу алейкум. 9-40 күні өтетін Мәскеу еліндегі қазақтың жігіттеріне, Арлан ММА проекттеріне үлкен жеңіс тілеймін. Жеңіспен оралыңыздар алға. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Бұйырса 9-40 күні жекпе-жекке шығатын жігіттердің бәріне сәттілік тілеймін. Бұйырса жеңіспен оралыңдар. Қазақстан алға. Баршаңызға ассаламу алейкум.
9-ші қыркүйек күні Мәскеу қаласында UFC және Fight Night турнирінде ел намысын қорғайтын Арлан ММА Pro сарбаздарына сәттілік тілеймін. Құрметті достар, біздің жігіттерге баршамыз бірігіп қолдау көрсетейік. Жігіттер, сендерге тек қана жеңіс тілеймін. Және де UFC бойсын күтеміз. Алға Қазақстан. Ассаламу алейкум. Москвада 9-ші қыркүйек күні болатын Fight Night UFC турниріне барша қазақ жігіттеріне сәттілік. Алға жігіттер. Ассаламу алейкум. 9-ші қыркүйек күні өтетін Fight Night UFC турнирінде қазақтың жігіттеріне сәттілік тілейміз. Жеңіспен оралуы нәсіп етсін. Давайте, жігіттер, алға. Бейне материалын аса лайк пен қолдау көрсет, арнаға жазылып қоюды да ұмытпаңыз. Бейне материалды WhatsApp, Facebook, Instagram, VK әлеуметтік желілер арқылы таратсаңыз нұр үстіне нұр болар еді. Тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңістері молынан болғай.